Неге, не үшін ас береміз? Не үшін ас береміз? Соны бір аз ғана ойлайық. Құдайы тамақ, яғни ас береміз. Сіздерде ас дейді ғой. Садақа береміз. Не үшін садақа береміз? Ата-ананың тірілік күнінде бір 750 теңгелік гриль әкеп беруге жарамаған бала не үшін 500 мыңға жылқы, түйе әкеліп сояды? Оның не пайдасы бар? Ата-ананың тірілігінде бір костюм шалбар алып беруге жарамаған бала әкенің өлгенінен кейін базарға барып 10 костюм алады, киімін таратамын деп. Оның кімге керегі бар? Оның не үшін керегі бар? Бәлкім біз ата-анамыздың тірілік күнінде олардың разылығын алайық. Міне, Аллах субханала тағала: «Ей, иман келтірген, Алладан шынымен қорқыңдар». Біз адамдардан қорқамыз, біз адамдардан ұяламыз, мешітке намазға келуге ұяламыз, ресторанға баруға ұялмаймыз. Міне, қазір біздің 5-6 ғана болса шал отыр. Қаяқта басқа қария шалдар, қайда? Осы ауылда жоқ па? Егер той қылған көресің, бәрі ентігіп ентігіп тұрып, әстесіне сүйеніп келіп жатқан көресің. Рестораннан да қалмайды, кафеден де қалмайды, тойдан да қалмайды. Мені шақырған еді, бармасам ұят болады. Ей, азаншы бір күнде 5 рет шақырып жатыр: «Хайя аля сала, хайя аля сала, намазға асығыңыз, намазға асығыңыз, құтылуға асығыңыз, құтылуға асығыңыз», – деп айқайлап жатыр. Бірақ азанды естуге құлағымызды жауып аламыз. Қанша қанша қарияларымыз телевизорды қойып алып, телесериал көріп отырады келінімен, қызымен, немересімен. Қайтып абырой қалады? Баласына не деп өсиет айтады? Ертең баласы жағасын ұстап, едірең едірең еткен уақытында баласын ұстап, молдаға жүгіреді: «Мынаны жын ұрып кеткен ау». Жоқ, оны жын ұрмаған, сізді жын ұрған, сізді. Ал біз 70-ке, 80-ге шейін келіп, бейнамаз болып, мешітке келмей жүргеннен кейін ол балаға тәлім тәрбиені кім береді? Ол қаяқтан алады? Ол садақаға бара беріп, көрінгеннің сойған жылқысын, түйесін жей бергенімен бала жақсы болып қалмайды. Бәлкім, баланы бастан деп қазақ бекерге айтпайды. Баланы бастан, баланы жастан, әйелді бастан деп бекер айтпайды. Сол балдарымызға